Ассалаумағалейкум, мұсылман бауырлар, алматылық жерлестер, қазақстандықтар. Жалпы айтады ғой, дұғаларың қабыл еткілерің келсе, кедейшіліктен құтылғыларың келсе, денсаулық сұрасаңдар, қажылыққа келіңдер деп. Алла тағала бізге бұйыртты, адамдарды себепші етіп. Міне, біз сол мәселеде қандай компаниямен барсақ болады, қай турагентствомен барсақ болады деп іздедік. Техметке де бардық, Атласқа да бардық, Қазақ Тревелға да бардық. Соның ішінде Қазақ Тревелдің бізге сөйлеген сөздері, бізбенен қарым қатынасы және ұсынған пакеті бізге ұнады. Біз оған ешқандай өкінбейміз, керісінше соншалықты қатты қуанып отырмыз. Түрлі ана визамен болған қиындықтардың барлығында бізге соншалықты сөзбенен қолдау жасап, және сондағы қиыншылықтардың барлығына көптеген кейбір қаржы жағынан келетін қиыншылықтардың барлығына бізге мүмкіндігін жасап, бізге болысып, бізде қалай да бізді барса екен деп жұмыс жасаған Бақытжан, сол жердегі Жарқын, Аяна деген қыздарға көп алғысымызды айтамыз. Және осы жақтағы бізбен бірге еріп келген Абдулла деген азамат бізге соншалықты ұнады. Таныстыруы, халықпен қарым-қатынасы, мәдениеті, және осы жақтағы Ақылбек бауырымыз бізді көлікпен алып барып, өзі таныстырып, қанша жерді көрсетіп жатыр. Біздің тауап жасауымызға, дұрыс, салауатты дұрыс жасауымызға бағыт бағдар берген, мынау шариат жағынан, талап жағынан бүкіл мүмкіндік берген Абдуллаға мың рахмет. Және қаланы таныстыруға мүмкіндік берген Ақылбекке мың рахмет. Біз адасқан жоқпыз, жақсы бағыт болғандықтан, гидіміз дұрыс болғандықтан, біз тіпті осы жақтағы мынау түрік асханасына соншалықты риза болдық. Сондай жақсы тағамдар, сондай дәмді, сондай талғаммен, жоғары талғаммен әсемдеген, соншалықты бір қанша қиыншылық болып жатса да, қанша километр жаяу жүрсең де, соны бір қанатыңмен ұшып жүргендей әсер аласың. Ал енді дастарханға келгенде бір ұянбақта отырған сияқты, бір ертегі әлемінде отырған сияқты өзімізді сезіндік. Сондықтан осындай бізге қуаныш сыйлаған, осындай мүмкіндік сыйлаған, Алланың құзырына келуге мүмкіндік сыйлаған Қазақ Тревелға Алланың нұры жаусын. Сіздерге осы жасаған еңбектеріңіз 10 есе, 100 есе, 1000 есе, миллион есе болып қайтсыншы. Шын жүрегіммен тілегім сол.